Ема, достар, Арал теңізі қайтып келді. Кеттік, кеттік, қайтып кетуі мүмкін, әйтпесе көрейік. Ё-моё, достар, жердің түбіне кетіп қалған Арал теңізінің мынау. Арал теңізіне келдім ғой. Ё, сіздер үшін арнайы көрсетейін деп ракушкалар жатыр. Мына бетін қараңыздаршы, мына бетін. Анау үстірт тәрізді. Көріп тұрсыздар ма? Бозжыраға ұқсайтын анау үлкен-үлкен каньондар, ол жер негізі соның төбесі, ол біздің тұратын жазық даламыз. Ал мынаның бәрі Арал теңізінің табаны. Ана жерге барып Арал теңізі тірелген ғой, волна толқынмен. Ал мына жақта сол Арал теңізінің былайша айтқанда қалдығы. Қазір мұз болып қатып тұр. Тамаша, достар, кім ойлаған, иә? Кім ойлаған? Осылай Арал теңізіне келем, көреміз деп. Ше, достар, арнайы сіздер үшін сонау бүкіл осы Қызылорда облысына саяхат жасап, сіздерге керемет жерлер паш етіп жүрген АВ Адикус. Келесі кездескенше.